облыста 1200-ге жоқ жуық педагогқа үстемақы төленбеген мұндай заңсыздықтар сырым ауданының 26 алты білім беру ұйымында тіркелген сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет өкілдерінің мәлімдеуінше мұғалімдер мен тәрбиешілер жалпы сомасы 250 миллион теңгеден астам төлім ақыдан қағылған тақырыпты әріптесім динара жұмабекқызы тарқатып айтады заң бұзушылық дерегі Бас қазақстан облысы бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс қимыл департаменті жүргізген мониторинг барысында анықталған сырым ауданындағы білім беру ұйымдарының 1200-ге жоқ қызметкеріне бақандай үш жыл бойы заңмен белгіленген тиісті үстемақы төленбей келген азаматтық қызметшілерге мемлекеттік бюджет қаражаты есебінен ұсталатын ұйымдардың қызметкерлеріне қазыналық кәсіпорындар қызметкерлеріне еңбекақы төлеу жүйесіне сәйкес оларға ерекше еңбек жағдайлары үшін лауазымдық жалақының он пайызы мөлшерінде үстемақы белгілеу қажет алайда сырым ауданының білім бөлімі екі мың жиырмасыншы кезеңінде жиырма білім беру ұйымдарының бір тоқсан бес қызметкерлеріне жалпы сомасы екі жүз елу тоғыз миллион теңге көлеміндегі үстемақы төлемеген коррупцияға қарсы қызмет әлеуметтік желідегі шағымды негізге ала отырып тексеруге кіріспесе бұл бассыздық сол жабуыл күйінде қалар ма еді департаменттің араласуымен білім бөлімі тарифтік тізімге өзгерістер енгізіп жалақыны қайта есептеді кінәлі тұлғалар тәртіптік жауапкершілікке тартылды қазір ауыл педагогтарының жалақысы қайта есептелді заң бұзғандар тәртіптік жауапкершілікке тартылды динара қызы қалбек ақырап Саид Самиғола, ақжайық ақпарат